Хабарымызды жалғастырамыз. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі бизнесті және инвестицияны қорғау жобалық кеңсесі аясында биыл жүздеген қостанайлық кәсіпкердің құқығын қорғады. Инвесторларға көрсетілетін кеңестер мен практикалық көмектер мемлекеттік органдармен әрекеттесу кезінде жемқорлықты мейлінше қысқартуға мүмкіндік береді. Көп жыл бойы тұралап қалған осы құс фабрикасын жаңғыртуға 5,5 миллиард теңге бөлінбек. Жаңа өндіріс нысаны 500-дей адамды жұмыспен қамтып, жылына 12,5 мың тонна бройлер етін шығарады. Инвестор бюрократиялық кедергілердің алдын алу үшін сыбайлас жемқорлыққа қарсы келісімге қол қойды. Бұл қадам бизнестің жалғыз емесіне кепіл береді. Өйткені біз өз тәжірибемізде сан түрлі бюрократиялық және коррупциялық кедергілерге кезігеміз. Ал бизнес ешқандай алаңдаусыз өз міндетін орындауы тиіс деп есептеймін. Тоқылмаған бұйымдар фабрикасы да бұл әріптестікті тиімді деп санайды. Мұнда өндіріс ауқымын кеңейтіп, пластик қалдықтарын жинау, сұрыптау және қайта өңдеу ісі қолға алынбақ. Аталған келісім инвестициялық жобалардың коррупциялық тәуекелдерін болдырмайды. Бизнесті ашық әрі адал жүргіземіз. Сыбайлас жемқорлық көріністеріне нөлдік төзімділік танытамыз. Тұтасталғанда жобалық кеңсе құны 204 миллиард теңге болатын 45 инвест жобаны қамқорлық қалыпты. Сонымен бірге биыл жүздеген кәсіпкердің құқығын қорғаған. Помимо того, что мы заключаем эти курсы, сыбайлас жемқорлыққа қарсы келісім жасаудан бөлек іскер жандарды мазалаған мәселелер бойынша қабылдаймыз. Оның ішінде шаруаларға субсидия беру, кәсіпкерлікті дамыту сияқты салалар бар. Түрлі мониторингілеу жүргіземіз. Оның бәрі коррупциялық әрекеттерді барынша азайтуға бағытталған. Жобалық кеңсе бизнестің жол картасы арқылы мемлекеттік гранттар алатын бастаушы кәсіпкерлермен де сыбайлас жемқорлыққа қарсы келісім жасауды жоспарлайды. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24.